Оңтүстік жарық транзит серіктестігі басшылығы жаңа жеңіл көліктердің кілттерін табыстауда. Төрт техниканың бірданасы Шардара электр желілері жүйесіне бөлінді. Жеңіл көлік Шалғайда орналасқан аудандағы халықты электр жарығымен қамтуда туындаған мәселелерді жылдам шешуге мүмкіндік береді. Қызметкерлердің көліктерін ескіруіне байланысты жаңа көліктер алып жатырмыз. Спецтехникадан өткенде кран алдық, қазір жеңіл машина алып жатырмыз. Осыған байланысты біздің қызметкерлердің оперативный қызметі жоғарылайды деп есептейміз. Биылғы жылы бізде үйірме программа бойынша қосалқы станцияларды реконструкция жасаймыз. Әрі жаңа 10-03 киловатт линияларда инвест программалар жүргізіледі. Сайрам аудандық электр желілері жүйесіне де тозық жеткен ескі көліктерді жаңалауға мүмкіндік берілді. Қазіргі алған техника жанар жағармай жөнінен өте үнемді. Және де елдерден халықтан түсіп атқан арыз шағымдарды олардың жаңа ойларын тез шешу үшін осы жеңіл көліктермен тез барып сұранған жұмыстарын орындап тастауға өте мүмкіндігі көп. Осыған дейін де арнайы техникалар бізге берілді. УАЗ машинасы ол біздің бригадаларымыз жаңағы түскен арыз шағымдар болсын, жөндеу жұмыстар болсын, оларға барып тез жөндеу үшін жылдам қайтуы үшін басқа да жаңағы шұғыл түрде шешілетін жұмыстарды уақытысында істеу үшін сол алған техникаларымыз қазір жақсы қызмет етіп жатыр. Оңтүстік жарық транзит жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде инвестициялық бағдарлама аясында ағымдағы жылы жоспарланған электр желілерін жөндеу жұмыстарын жүргізуге дайындық басталып кетті. Жоспарланған іс-шараларды ойдағыдай уақытылы атқару үшін компания тарапынан аудандық электр желілері арнайы техникалармен қамтамасыз етілуде. Алдын бұл аудандарда жеңіл көліктер ескі типті Жигули Нива болатын. Бұл көліктердің бүгін таң тозық жеткесін заманауи жаңа көліктерменен қамтамасыз етіліп жатыр. Бұл көліктердің әрине қазір аудандарда жүргізіліп жатқан жұмыстарды уақытылы сапалы жүргізуіне өзінің үлкен септіктерін тигізеді. Оңтүстік жарық транзит серіктестігі мекемеге қарасты қалалық аудандық электр желілері жүйелеріндегі тозығы жеткен техниканы кезеңмен жаңалауды көздеп отыр. Шынар Оразова, Ерлан Бексаидов, Нұргелді Сәдуақас, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.